Темір жолдың бойы да қауіпті боп барады. Жосықсыз жүрген мал тұрмақ, адамдар да абайсызда пойыз астына түсіп қалуы мүмкін. Шығыс Қазақстанда қауіптің алдын алу үшін малдың мойнына жарыққа шағылысатын лента тағып жатыр. Мәселенің аужайын Мерей Мұратханқызы баяндайды. Темір жол бойында рұқсат етілмеген аумақтарды кесіп өту тыйылмай тұр. Ішкі істер министрлігінің көліктегі полиция департаменті жыл басынан бері 43 адамды пойыз қағып кеткенін хабарлайды. Оның 27-сі бақилық болған. Екі факты жасөспірімен байланысты. Яғни 2006 жылғы және 2007 жылғы балалар Ақтөбе және Шымкентте осы темір жолдың белгіленген жерінен өтіп, соның салдарынан пойыз қағып кетіп, мерт болған жағдайлар болды. Темір жолдың бойында малдың жайылуы да үлкен мәселе. 1200 шақырымнан асатын аумақты бақылап отырған Астана станциясының қызметкерлері мұндай келеңсіздіктің жиі болатынын айтады. Полицейлер биылдыққа 1000-ға тарта ірілі ұсақты төрт түлікті иелеріне қайтарған. Темір жол қауіпті аймақ болып саналады. Осы жыл басынан біздерде түрлі құқық бұзушылықтарды жасаған үшін 3600-ге жуық әкімшілік хаттама азаматтарға толтырылды. Оның ішінде Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 559 бабының 5-ші тармағына сәйкес 2050-дің үстінде сонымен қатар әкімшілік хаттамалар толтырылып, ескертулер жасалса 71 тұлғаға темір жол бойында малдарды, яғни қараусыз жүрген малдарды баққаны үшін 71 тұлғаға әкімшілік жауапкершілікке тартылып, айыппұлдар салынды. Өкінішке қарай қараусыз жүрген малдың кесірінен Астана бағытында пойыздар 45 рет шұғыл тоқтауға мәжбүр болған. Жалпы түлегейлеріне алдымен ескерту жасалады. Қайталанса, айыппұл төлеуге тиіс. Темір жол бойындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін жасалған тағы бір амал Ішкі істер министрлігі мен Қазақстан темір жолы мекемесі жол картасын әзірлеген. Оған сай қауіпті аймақтарда 3000-ға жуық қоршау орнатылды. Ал малдың иесі жүруі күре жолда да өзекті. Сол себепті аймақтарда жарыққа шағылысатын ленталар таратылып жатыр. Данная акция проводится на территории всей. Бұл акция бүкіл облыс аумағында өткізіледі. Біздің қызметкерлер іс жүзінде шаруа қожалықтарының барлық басшысына осындай шағылыстыратын ленталар таратты. Бұл біздің азаматтарымызды қорғау үшін қажет. Осы Шығыс Қазақстан өңірінде жыл басынан бері бағусыз жүрген малдың кесірінен 5 көлік апаты болған. Сөйтіп 6 адам зардап шекті. Енді мамандар малға жаппай жарыққа шағылысатын лента тағылса, түнгі уақытта апаттың алдын алуға көп көмек болады деп сенеді. Мерей Мұратханқызы, 24 KZ.